Жаңа Түркістан әкімшілік іскерлік орталығын сапалы электр қуатымен қамтып отырған мына ясы 110, 10-да 10 киловольт жабық үлгідегі қосалқы станциясы былтыр пайдалануға тапсырылған. Мұнда әрқайсының қуаттылығы 40 000 киловольт амперді құрайтын екі трансформатор, 110 киловольт элегазды оқшаулағыш реттеуші қондырғысы қоса қойылған. Подстанция ясы 110 киловольттық жаңа заманауи талыпқа салынған подстанция. Бұл подстанцияның негізгі мақсаты қазіргі салынып отқан жаңа Түркістан деп аталады ғой. Сол жаға қалай напряжение беруге арналған. Қазір біздің артымызда тұрған крыве 110 киловольт деп аталады. Бұл өнім Россияда өндірілген жаңа заманауи орналасқан, то есть өзі өшіреді выключательді, өзі разметкілер тартады, өзі азмит етеді, өзінің ішінде трансформатор токасы бар, напряжениесі бар деген сияқты 80 шені бар. Инвестициялық бағдарламадағы жоспарланған іс-шаралардың орындалу барысымен етене тану мақсатында сала мамандары келесі нысанға жол тартты. Түркістанның іргесінде орналасқан коммуналды қосалқы станциясы қала халқын индустриалды аймақты электр энергиясымен қамтып отыр. 2018 жылы қалаға 25 мегаватт жеткілікті болса, Түркістан облыс орталығына айналғаннан бері жүктеме артып, 60 мегаватт электр энергиясын тұтынуда, дейді энергетиктер. Түркістанның подстанциясы мен жыби подстанциясының нагрузкасын түсіру үшін осы мына линияны салып, мына 73 деген линия бар, соны қосып, мына шой подстанция мен теке подстанциясы қазір осы коммунальный подстанцияға өтті. Осы линия сол үшін салынды. Биыл бұның жалғасы бар әлі. Оңтүстік жарық транзит серіктестігі қабылдаған инвестициялық бағдарлама аясында қала аумағындағы өткізгіштіктері төмен желілерді өткізгіштігі жоғары желілерге алмастырылып, жаңа оқшаулағыштар, әуе желісі жаңартылды. Нәтижесінде тұтынушыларға жеткізілетін қуат сапасы артып, желдегі апатты жағдайлар азайды. Ортақ елді мекен дейді. Осыны қайта жаңғыру инвест бағдарламамен 2020 жылы мынау тозығы жеткен демейді, күш қуаттылығын арттыру есебімен жаңадан мынау қосалқы трансформаторын подстанция қойғанбыз. И сосын мынау тозығы жеткен әуе желілерді жаңағы ескі ағаш бағаналарды темір бетон бағаналарға ауыстыру жұмыстары жүргізілді. Табиғи монополия саласында басшылықты жүзеге асыратын уәкілетті орган болып табыламыз. Ал оңтүстік жарық транзит мекемесі ол табиғи монополия субъектісі болып табылады электр энергиясын беру қызметімен. Жалпы осы оңтүстік жарық транзит мекемесінің инвестициялық бағдарламасын бекіту, тарифін бекіту бізде құзыреттілік. Сондықтан осы инвест бағдарламаның қаражаты тарифтік сметада қарастырылғандықтан, ол тікелей тарифке қатысы болғандықтан біз осындай баспасөз турын өткізіп отырмыз. Яғни халық осы өздерін төлеген ақшасынан қандай ашықтық, яғни тарифтің ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында. Энергетиктер инвестициялық бағдарламаға сәйкес өткен ғасырдан бері қолданыстағы тозығы жеткен электр жүйелерін жаңартуды одан әрі жалғастырады. Негізгі мақсат халықты сапалы электр энергиясымен қамту.